Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және бағдарлама жүргізушісі. Мен журналист Раушан Сисенбаева. Бүгінгі эфиріміздің қонақтары Айымгүл Төккешева, Айгүл Хасанғалиева, облыстық және қалалық полиция басқармасының инспекторлары. Бұл кісілер әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау топының инспекторлары. Қош келдіңіздер. Инспектор ханымдар, қалдарыңыз қалай? Жұмыс барысы қалай? Жаз басталды, енді науқандық жұмыстар басталған шығар сіздерде. Саламатсыз ба. Әрине, біздің жұмысымыз 24 сағат бойына, сондықтан біздің жұмысымызда жаңағы әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының инспекторы болғасын атап тұрғандай, отбасында болатын, тұрмыстық жағдайда болатын жанжалды, қылмыстарды, құқық бұзушылықты болдырмау алдында, соны алдын алу мақсатында іс-шаралар жүргіземіз. Қазіргі таңда біздің осы үстіміздегі жылдың 13 мен 21 аралығында республикалық акция жүріп жатыр. Отбасында зорлық-зомбылықты тоқтат деген. Осы акция барысында қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Осы акцияның барысында бізде қолайсыз отбасыларды, ішімдік ішетін отбасыларды әкімшілік, облыстық әкімшілікпен, қалалық әкімшілікпен бірлесе жүріп, отбасыларды аралап, олармен профилактикалық әңгімелер жүргізіп, одан қалды әлеуметтік жағдайын комиссия мүшелері қарап, қандай көмек керек, я болмаса қандай жағдайда отбасының қазіргі таңдағы, соны бағдарлап. Ақгүл, осы сіздер енді өздеріңіз сол жоспарларыңызда бар ғой, жұмыс барысында жылына бірнеше рет осындай шаралар өткізіп тұрасыз. Сол шараның қандай айырмашылығы болды негізі? Бұл шараның айырмашылығы мұнда тек қана біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелевичтің айтуы бойынша балалар жылы деп белгіленді. Сол балалар жылына байланысты біздер оның ішінде тек қана әйел азаматтарына емес, нәзік жанды, оның ішінде балаларға да көңіл бөлініп жатыр. Отбасылық зорлық-зомбылықтан балаларды қорғау мәселесі. Иә, балаларды қорғау мәселесі. Қыз балаларды мүмкін оның ішінде. Соның ішінде жаңағы дағдарыс орталығына түскен балалармен де біздер жұмыстар жүргізіп жатыр. Оларды жаңағы көңіл көтеру орындарына апардық. Кешегі күнде Қазақстан Республикасының полициясына 30 жылдық деген іс-шараның ішінде біздер оларды көңіл көтеру орнына апарып, балаларды, дағдарыс орталығының балаларын ойын сауық кешендеріне апарып, одан қалды сондай іс-шаралар жүргізілді біздің тарапымыздан. Айымгүл, енді сіз қалалық полиция басқармасында істесе, енді негізгі күш сіздерге түсетін шығар, енді қала ауқымы күннен күнге үлкейіп келе жатыр дегенде, қазіргі кездері мына көше кезетін кезбе балалар бар ғой, соларды ұстау, оларды жаңағы дағдарыс орталығына жеткізу мәселелер қалай болып жатыр? Мысалы ол балалар қандай отбасыларынан шығып жатыр, сол жағын айтып берсеңіз. Жалпы бұл кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторлардың жұмысы. Кәмелетке толмаған балалардың құқықтары негізі көшеде жүру мерзімдері таңғы сағат 6-дан түнгі 11-ге дейін, 11-ден кейін 11:00 деген ешқандай кәмелетке толмаған бала заңды өкілінің еріп жүрінсіз көшеде жүруге құқығы жоқ. 17-ге дейін? 11-ге дейін, 23:00-ге дейін. Ал 23:00-ден кейін заңды өкілінің еруімен ғана жүре алады. Жас ерекшелігі мысалы 16-тан асқан бала болса, мысалы куәлігі бар, оларға 18 жасқа дейін кейін болады. Өзімнің істі жүрбемен өтті, мен негізі бұған дейін кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторы қызметі. Бірақ байқайтынымыз, сөзіңізді бөлгеніме кешірім өтінемін, бірақ байқайтынымыз кейде 12-ге дейін, 1-ге дейін балалар мысалы далада жүреді, иә? Байқалап, мысалы кейде тіпті жаңағы көліктердің ары бері жүруіне де кедергі жасайды, әсіресе мына тұрғын үйлер бар ғой, жаңағы адамдар көп орналасқан тұрғын үйлердің арасында ары бері жүгіріп жүрген балаларды көреміз, мысалы солардың ата аналарына қандай шара қолданады? Ата аналарына біз жаңағы кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторлар ол балаларды көшеден ұстап алған жағдайда туу туралы куәлігін талап етеміз. Болмаған жағдайда жаңағы удостоверениесін көрсетеді ғой, жеке куәлігін, жас ерекшелігін содан анықтаймыз. Егер 18-ге толмаған болса, оның ата анасын міндетті түрде бөлімге шақырып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 442 бабының 1-2-3 баптары бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Біріншіден ескерту болады бірінші бөлігінде, екінші бөлігі қайталанса сотқа іс құжат жолданып, ата анасына әкімшілік жаңағы айыппұл салынады. Үшінші рет қайталанса, ол бала полиция бөліміне міндетті түрде есепке алынады. Қараусыз, қадағалаусыз санаты ретінде есепке алынады. Ақгүл, осы жыл басынан бері статистика бар ма? Мысалы, бәленбай бала осы ата-ананың қараусыз жүргеннен кейін көшеден ұстап алып полицияға жеткізілді, осындай айыппұл салынды деген сияқты, сондай бір есепке сап жүргізесіздер ма өздеріңіз?
Арине, сіздің сұрау отырған сұрағыңыз бойынша, біздерде кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторы облыста да қалада да осы жұмыспен айналысады. Жаз басталғаннан бері басқа айларда ондай көп қаңғыбастық, яғни қадағалаусыздық болмайды балалар арасында. Жаз басталғанда балада басталады, оқуға келеді ауылдағы балалар. Каникулға келеді, демалыс орны деп Ақтөбеге келген кезде, басқа облыстардан келген кезде қадағалаусыз балалар шынымен де қалады ата-ананың назарынан тыс. Ол бойынша есеп-қисап бәрінде жүргізеді әрине. Бірақ та осын болдырмау мақсатында жаз бойына кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторлары демалысы жұмыс жасайды. Бір балаға мысалы көшеде ұстап алдық деп 11-ден кетті дүкенге барды. Қазір енді балаларды кейде үлкендерде жұмсап жібереді ғой, дүкенге барып бір нәрсе әкеле ғой деп. Сол кезде мысалы инспектордың қолына түсіп қалды, енді ата-анасына қанша теңге айыппұл салынады қазір? Енді қазір есептік көрсеткіш өсті ғой. Біз бірінші базадан тексереміз, ата-анасын ішке шақыртамыз, бөлімге шақыртамыз, базадан тексереміз полностью. Егер бұрын соңды ұсталмаған болса, бірінші ескерту болады, әрине оған әкімшілік хаттама толтырып ескерту береміз. Қайталанған болса, онда айыппұл салынады. Айыппұл көлемі қанша болады? Оны соттың шешімімен шығарылады. Енді құжатты шамамен қанша болады мысалы? Шамамен 14 мыңнан жоғары болады. Сондай айыппұл салынған ата-ана. Негізі осындай сөзіңізді бөліп жіберейін. Негізі осындай қадағалаусыз екіден жоғары қарай ұсталған балалар қолайсыз отбасылардан шығады көбісіне. Олар әкесі ішімдік ішеді. Я нашақор, дәл солай анасы да сондай болса, бала қадағалаусыз қарады. Одан соңы әрине қылмысқа апарады. Бізде қазір енді балалар жөнінде көбірек айтып кеттік, бірақ негізі сіздер әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобындасыздар ғой енді. Әйелдерге қатысты жұмыс істейсіздер. Мысалы қазір интернетті, мысалы әлеуметтік желіні ашып қалсақ, көбінесе отбасылық жаңағы жанжалдан зардап шеккен көп әйелдердің жылап сықтап жүргенін көреміз мысалы. Негізінен әйелдер қандай жағдайда зорлық зомбылыққа көп орнады? Қазіргі таңда тіпті кейде сөзіңізді бөлгеніме кешірім өтінемін, тіпті кейде бір жаңағы жап-жақсы отбасылар болады ғой, ішпетінде мысалы кәдімгі қатардағы үлгілі отбасылардан да осындай жағдайлар көп кездесіп жатады. Мысалы таяққа жығылып кейбір әйелдер ауруханаға түсіп жатады, оны жаңағы дәлелдеу де қиын сияқты. Иә, қазіргі кезде қызғаныштан болады кейде бір екеуара, жас отбасынан болып жатады көбінесе, қызғаныштан болады. Той думан домалақтардан бірге келеді қыдырып. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, өзіңіз тым жақсы үлгілі отбасынан да кикілжің шығады деп. Ол көбінесе бізде қазір жас отбасыларының арасында мен өз тәжірибемнен көрдім. Қызғаныштан кикілжің шығарып, сондай жаңа ұрып соғуға дейін апарады. Осы жерде зардап шегетін көбінесе әйел адамдар, нәзік жандылар. Осылардың құқығы қалай қорғалады жалпы? Олар кейде шағым жазайын десе, жаңа өзінің жолдасы, асыраушысы, отбасының кейде шағым жазбайтын жағдайлар болады. Осылай шыдап-шыдап жүреді де, ең соңында бір одан да бір қиын жағдайларға соқты. Негізгі біздің менталитетіміз осылай ғой. Әйел азаматы шыдау керек бәріне. Әйелдің қырық жаны бар деп. Әйелдің қырық жаны бар, көну керек деген баяғы біздің ата бабамыздан айтып кеткен сөздер. Ал қазіргі таңда көзі ашық, мына интернет ресурстары бар, біздерде түрлі жаңағы сайттар бар әлеуметтік. Соған байланысты біздер еліктейміз, кеуренде ішімізде айта алмайтын затты соған анонимді түрде жібереміз. Әрине осының бәрі әйел адамның жаңағы алдын алады іс шараларын. Мысалы бір әйел алдында анонимді түрде жазған, менің күйеуім ішімдік ішпейді, бірақ та мені жаңағы ұрып соғады, себебін білмеймін неге деп. Мен сонда өзім комментарийім жазып жібердім. Негізінде осындай анонимді түскен шағымға әйтеуір психолог болсын, оқыған адам көріп ақыл береді ғой. Негізі бізде зардап шегетін нәзік жандылар жаңағы әйел адамдар, 99% тіпті әйел адамдар, балалар, одан қалды үлкен ата-аналарымыз. Әйелдерді жаңағы зорлық-зомбылық дейміз отбасындағы, ол төрт тараптан тұрады: әлеуметтік, экономикалық жаңағы зорлық-зомбылық, сосын физиологиялық түрде, психологиялық түрде, жаңа айтып отырған психологиялық түрде, иә, одан қалды сексуалды. Қайсы көп қолданылады? Негізі экономикалық пен жаңа физиологиялық түрде. Ұрып соғу, одан қалды әйел адам жасырып-жасырып, ауру ушыққаннан кейін ауруыңды жасырма, ажалынан бұрын өледі деген. Сондықтан дейтін әйел адамдар көбісіне жасырып келеді. Қазір осы айтып отырыңызшы, осы жерде мысалы әйел адам осындай жағдайға душар болса кімге хабарласу керек? Кейбір әйелдер
бір фактын айтып жіберейін. Бір әйел адамның, мысалы, 15 жыл бойына күйеуінің осы ұрып соққаны бәріне төзіп келген. Ең соңында әйел адамды үлкен қайғыға келгеннен кейін жаңағы ұрып соғудың шамадан шарқы қолы қатты тиіп әйелді мүгедек қылған кезде барып, әйел адамның жаңағы туысқаны арызданып, әйтеуір содан кейін барып ажырасты ол әйел. Біздер негізінде әйел адамға жаңағы күйеуіне сот бойынша, әкімшілік бойынша құқық бұзушылық жасаған үшін іс қозғалды, оның жаңа тергеуде ісі. Бірақ та жаңа айтатыным, 16 жыл бойына бірде бір арызданбаған. Ал негізі бізде күнде облыс бойынша 10-нан артық отбасылық жанжал бойынша арызданады әйел адамдар. Оның ішінде біреуі дейтін участковый барған кезде, участковый өзінің аумақтағы кешіре салады, барғаннан кейін арызданудан арызын қайтып алады. Қайтып алады. Себебі асыраушысы жаңа азаматы оның қамалуын, оның жаңағы штрафын төлеуге оның үйінен шығады ол бәрі. Отбасының бюджеті ғой. Отбасылық бюджеттен шығады. Соған байланысты әйел адамдар көбісіне ер адамға зависимо болғаннан кейін, тәуелді болғаннан кейін, жұмыссыз болғаннан кейін, арызданудан бас тартады. Қарап отырғаннан кейін көп жағдайда. Ал бізде дағдарыс орталығына келетін әйелдердің көбісі, мен айтайын, бір 80% жұмыс жасамайтын әйелдер. Қазір біздер айтамыз ғой, жас кезінде бір бірімен түсінбеді, сол себептен ұрыс керіс болды, жаңағы ыдыс-аяқ сылдырлады деп айтамыз. Ал негізінде қазір 45-тен жоғары әйелдер санаты көбейіп кетті. 6-7 баласымен келіп дағдарыс орталығына орналасты. Себеп қандай? Ол себебі жаңағы отбасында барлық қытырқыны көріп, шыдамы біткен әйел амалсыздан осылай арызданады. Иә, Айгүл инспектор ретінде, құқық қорғаушы ретінде енді сіздер көптеген әйел азаматтарға көмек тегізіп жатырсыздар. Енді жаңағы осы сіздерге қалай хабарласа алады, егер де осындай жағдайлар орын алған кезде? Көп әйелдер біле бермейді. Полицияға жаңа өздері участковыйына звондайды, жаңағы хабарласады, олар айтады, осылай да осылай арызыңды қайтып аласың ба, қайтып алмайсың ба деп. Одан кейін амалсыздан қайтып алады, кеңес алмайды ер адам болғаннан кейін. Енді Айгүл айтып өтсең өзің, кімге хабарласу керек, сіздерге қалай хабарласуға болады? Ең біріншіден 102 номеріне телефон шығады, ол жаңа тәулік бойына 24 сағат. Екіншіден 150 шықты, 111. Және де менің қалалық полиция басқармасы бөлімі өзімнің қабылдау телефон нөмірім бар, ол 78. Мына 102 телефонына жаңа қоңырау шалған кезде айтады, иә, менде мынандай отбасылық зорлық-зомбылық көрдім, мені инспекторлермен байланыстырсаңыз деп айтылу керек па сонда? Жоқ, тікелей айтады, осындай жаңа күйге душар болып жатырмын, көмек беруіңізді сұраймын дейді. Сол бойынша әкімшілік аумақ бойынша учаскелік полиция инспекторы барады, алған шақыртуға. Учаскелік полиция инспекторы жаңағы адреске 5 минут ішінде жетіп, әйелдің жаңағы арызын қабылдап, тура 5 минуттың ішінде жетіп барамасыз ба? Әрине, тез жетіп баруға міндетті. Өйткені жедел көрсету керек оларға. Одан қалды, бізде 3 дағдарыс орталығы бар. Егер әйел азаматы өзі сол дағдарыс орталығының мекен жайын телефондарына, мекен жайын біз бере алмаймыз, ол анонимді түрде байланыс телефондары бар. Және дәріс орталығы бар. Бізде де жаңа дәріс орталығы дегеніміз не? Дәріс деген ол ақпараттық кеңес береді, психологиялық кеңес береді, көмек береді, көмек береді. Әйелдерге психологиялық да көмек береді. Қайда бару керек, қайда арызданып керек, не істеу керегін олар кеңес береді. Телефон арқылы береді. Телефон арқылы да болады, былай кездесіп те болады. Өздерінің арнайы мекемелері бар, ол да анонимді. Көбінесе әйелдер осы жаңа психологиялық тұрғыда жаңа көмек алғаннан кейін оңалып кетеді. Сосын дағдарыс орталығына қалай хабарласам? Дағдарыс орталығының өзінің координаттары бар. Оларды интернеттен тауып алуға бола ма? Ақтөбе дағдарыс орталығы. Иә, кризисный центр деп шығып тұр. Және оны барлық участковый инспекторлар біледі. Полициядан бұрын оларға хабарласуға бола ма? Болады, болады әрине. Алдымен кеңесіп, ақылдасып, содан кейін барып полицияға шағым жасайын ба, сіздер маған көмек көрсетесіздер ма деп. Бәрі жағынан ақылдасады. Ол дағдарыс орталығында әлеуметтік жағынан, құқықтық жағынан көмек береді. Одан қалды, жұмыссыз болса, жұмысқа орналасуын, мектеп жасында баласы болса, мектепке орналасуын дағдарыс орталықтарында осы жағдайлар қарастырылған. Иә, Айгүл, Ақгүл, сіздер енді инспектор ретінде осылай әйел адамдарға, көптеген балаларға көмек көрсетіп жүрсіздер. Сіздердің еңбектеріңізге жеміс тілейміз және эфирімізге келіп сұхбат бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесіде жүздескенше қош сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.